Өзбекстанда коронавируске қарсы қытайлық вакцина сынағының үшінші кезеңі қызу жүріп жатыр. Бүгінгі күнге дейін дәрігерлер Жифей компаниясы өндірген препаратты 300-ге жуық адамға салып үлгерген. Ташкенттегі тілшіміз Жасын Біркенов вакцинаның алғашқы дозасын алғанын адамдармен кездесіп, клиникалық сынақтың қалай жүріп жатқанын бақылап қайтты. Елена Акрамжанова секілді тағы да 300-ге жуық еріктіге қытайлық вакцинаның алғашқы дозасы салынды. Клиникалық сынаққа бас аяғы 5000 азамат қатысып отыр. Вакцинаның өзін 2500 адамға ексе, қалғандарына плацебо, яғни зияны да, емдік қасиеті де жоқ препарат салмақ. Осылайша вакцинаның тиімділігі сыналады. Абсолютно я не испытываю никак. Вакцинация алдында бойымды еш үрей билеген жоқ. Өйткені бұл клиникалық сынақтың үшінші кезеңі. Демек препараттың қауіпсіздігі бұған дейін дәлелденіп қойған. Енді оның тиімділігі сыналады. Сол себепті мен ғылыми сынаққа қатысуға өз еркіммен ниет таныттым. Күре тамырлы қысымы жоғары, онкологиялық, созылмалы һәм қан аурулары және иммун тапшылығы бар адамдарға, сондай-ақ жүкті әйелдерге вакцина егілмейді. Коронавируспен ауырып шыққандар да клиникалық сынаққа қатысылмайды екен. Делается вакцинация, потом 30 минут наблюдаем. Вакцина салынғаннан кейін ерікті 30 минут бойы дәрігердің қарауында болады. Ол үшін арнайы бөлме дайындап қойғанбыз. Мұнда сынаққа қатысушының денесі қызарып кеткен кетпегенін, қызуының көтерілгенін, көтерілмегенін бақылаймыз. Егер бәрі жақсы болса, онда бұл азаматты үйіне жібереміз. Еріктіге вакцинаны 3 ай бойы 3 рет егеді. Ал келер жылдың соңында сынаққа қатысқан адамнан түрлі анализдер алып, препараттың тиімділігін анықтауға тырысады. Бұл қытайлық вакцина сынағының үшінші кезеңі. Алғашқы екі кезеңде оның қауіпсіздігі мен антидениені өндіре алу мүмкіндігі тексерілгенін айтып кету керек. Егер бәрі сәтті өтсе, онда Өзбекстан бұл препаратты Қытайдан төмен бағамен сатып алуға мүмкіндік алмақ. Тағы бір түртіп айтып кететін жайт. Осы айдың басында көрші мемлекетке ресейлік Спутник V вакцинасы да жеткізілген еді. Оны сынау жұмыстары алдағы жылдың басында басталуы тиіс. Өзбекстан астанасы Ташкенттен Жасын Біркенов және Қалижан Оспан, хабар 24.